Кешара, құрметті көрермен, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Жүргізуші куәлігін $200 төлеп, бір сағаттың ішінде ғана заңсыз жасатып алуға болады. Жемқорлыққа қарсы апталық аясында 10-нан астам құқық бұзушылық фактісі анықталды. Қарағанды облысында қатты отынның құны шарықтады. Көмірдің жаздағы бағасы тоннасына 14 000 теңгеге өсті. Атом жобасының құрметті елшісі, қарағандылық суретші Кәріпбек Күйіков ядросыз болашаққа сыйлығының лауреаты атанды. Сәтбаев қаласында радикалды көзқарастағы топ құрықталды. Арнайы операция барысында күдіктілерден суық қарулар мен діни тақырыптағы материалдар тәркіленді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше радикалды топтың үш бірдей мүшесі ұсталған. Оларға террористік топ құрып, лаңкестік актілерге қатысты деген күдік тағылуда. Қазір осы іске қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру жұмыстары жүргізілуде. Ал өзге ақпарат тергеу жұмыстарының құпиясы ретінде айтылмайды. Қарағанды облысында жүргізуші куәлігін $200 төлеп, бір сағаттың ішінде ғана заңсыз жасатып алуға болады. Жемқорлыққа қарсы апталық аясында 10-нан астам құқық бұзушылық фактісін анықтаған сыбайластықпен күресушілер осындай мәліметтерді алға тартып отыр. Қысқа мерзімде құжат жасап беруге мүмкіндіктері бар делдалдар күніне 100 000 теңгеге дейін табыс табатын көрінеді. Короче, каждый категория 35 на несете, бодан баскасын. Профессионал ой бы деген. А любительский ой бодан баскасын. Категория $200, но без вождения. Вождение $400. $400? 120 тысяч. Жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталық мамандары 7 күн бойы жасырын сатып алушы ретінде тексеріс жүргізген. Бейне жазбадағы заңсыз көмек ұсынушылар облыс орталығымен қатар әр аудан басындағы халыққа қызмет көрсету орталықтарымен көлікті тіркеу, емтихан тапсыру бөлімдерінің маңын күні-түні торуылдап жүретіні белгілі болды. Жүргізуші куәлігін сатушылар өз қызметтерін әртүрлі бағалайды. Қажетті санатына қарай куәлік құны да қымбаттай түседі. Мәселен, Б, С1 санаттары үшін 35 000 теңгеден 120 000-ға дейін сұрайды. Бір қызығы, құқық бұзушылар ашық жұмыс жасап жатса да, облыста жыл басынан бері мемлекеттік қызмет үшін пара беру немесе пара алу бойынша бірде-бір қылмыстық іс қозғалмаған. $200 дейді, или $400 дейді, $400-ның 120 000 теңге ол барлық экзамендермен дейді. Негізі Қарағанды облысы, оңтүстік Қазақстан облысына қарағанда ол кішкене қымбатырақ. Бүгінгі таңда көрдіңіздер, мына ДВТ-ның өкілдері ешқандай пара беруші де, делдалдар фактілері бойынша да бірде бір адам тұталмаған фактілер жоқ деп айтқан. Соған қарағанда бұл сол жақтарынан ішкі істер департамент жағынан ешқандай жұмыс жасалынған жоқ. Неге десеңіз, былтыр біздер бұл жұмысты уже көрсеткенбіз. Халыққа қызмет көрсету департаментінің директоры Тілеубай Қоқырлы бейне жазбада көрсетілген тұлғалардың көбі қарапайым сақтандыру қызметін ұсынушылар болуы мүмкін деген далға тартады. Ал оларды мекеме маңынан қуудан әбден мезі болған. Айтуынша, полиция патрульдік көлігі келген сәтте жапа тарғамай жан жаққа қашып, тәртіп сақшылары кете қайта қаптайтын көрінеді. Құқық қорғау органдарының өздері оларды жеңе алмай жатқанда біз қалайша олармен күресеміз. Бұл біздің жұмысымыз емес тіптен. Біздің міндет сапалы мемлекеттік қызмет көрсету болып табылады. Бірақ сонда да ішкі істер департаментінің мамандарымен бірлесе бұл мәселені шешудің жолдарын қарастырып жатырмыз. Жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталық төрағасының бұл былыққа полиция қызметкерлерінде қатысы бар деген сынына әкімшілік полиция басқармасының басшысы жауап берді. Валерий Коваленко тергеу жүргізіп, жемқорлыққа жол берген тәртіп сақшыларында қоса жауапкершілікке тартуға дайынбыз деп отыр. Тек осы күнге дейін ешкімнен арыз келіп түспегендіктен қылмыстық іс қозғалмаған. Мы готовы. Давайте один из фактов до конца доведем. Біз бірге жұмыс жасауға дайынбыз. Көрсетілген фактілердің біреуін соңына дейін жеткізейік, түрмеге отырғызайық. Осы іске қатысы бар менің қарамағымда қызметкерлер болса, оларды да анықтайық, түрмеге отырғызайық.
Бүгінде әкімшілік полиция басқармасы жүк көліктерін тіркеуге қою, жүргізуші куәлігін қайта айырбастау секілді мемлекеттік қызметтерді халыққа қызмет көрсету орталығына беру керек болса да, өздері атқарып келеді. Бұл жемқорлықтың орын алу қаупінің артуына ықпал етіп отыр. Дегенмен аталмыш қызметтерді облыстық мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы атқара алмайтын болып шықты. Себебі пилоттық жоба ретінде салынған орталыққа тиесілі аймаққа тіпті жүк көлігін кіргізудің өзі мүмкін емес дейді. Сондықтан да алдағы уақытта жана мамандандырылған орталық ғимаратының құрылысын бастау қажеттілігі туындап тұр. Жемқорлыққа қарсы апталық еліміздің барлық аймағында атқарылады. Бұл жұмыстардың қорытындысы ретінде жыл соңында жемқорлық индексі бойынша облыстардың рейтингісі жасалады. Алмас Мұзабеков, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жазда бір тоннасы 14 мың теңгеге дейін жеткен көмір бағасы Қарағанды тұрғындарының жағасын ұстатты. Қатты отынның құны қымбаттағаны сонша, жұрттың бір тоннасын алуға да шамасы келмей отыр. Өйткені көмір тасымалдаушы жүк көліктерінің де қызметі екі есеге аспандап кеткен. КамАЗ жүргізушілері қаланың ішіндегі жеке меншік үйлерге қатты отынды жеткізуге бақандай 25 мың теңге сұрап отыр. Қысқа қамданамын деп көмір алуға жанталасқан адамдарда қазірдің өзінде есеп жоқ. Бірақ халық қыста қол жеткізбейтін өнімді алу жазда да оңайға соғып тұрған жоқ дейді. Өйткені көмір таратушы компаниялар онсыз да қымбат отынның бағасын аспандатып жіберген сөздерінше. Ол енді бәрі енді түспейді деп ойлаймын одан. Это вообще 14 стоит. Ну, я не знаю, даже это самое, это вообще цена нереальная. Тұрғындар сатып алынған көмірді әсіресе үйлеріне жеткізуде көп шығындаламыз деп наразы. Мәселен, қатты отынды атшаптырым жерге апаруға 12 тонналық КамАЗ жүргізушілері 25 мың теңге алады. Бұл тек қалашылық қызметінің құны ғана. Ал көмірдің қазіргі бағасымен есептегенде 14 мың теңгелік қатты отынның 5 тоннасына жұрт 70 мың теңге жұмсайды екен. На юго-восток 25 тысяч я беру. Мен ала алмай отырмын, ақшам жетпейді. 25 мың сұрап отыр көмір жеткізуге. Ал қыста тағы алмаймын, өйткені баға одан да қымбат болады. Бірақ кәсіпкерлер қатты отынның бағасы жыл соңына дейін қымбаттамайтынына сендіреді. Қалай болғанда да жұрт былтырғыдай қыста көмірден таршылық көрмейді деп отыр. Өйткені қоймалар көмірге лық толы. 14 мыңға ол тазаланып, арышок деп айтылады. Ол жуылады, тазаланады. Бағасы сол үшін 14 мың. Ал тазаланбаған рядовой деп айтады. Ол 12 мың. Ал шенеуніктер жұртты шошытқан 14 мың теңгелік көмірдің бағасы елден ерекше болғаны оның сапасында дейді. Оның үстіне компания өкілдері қатты отынды жер астынан өздері қазып жуып, өз күштерімен өңдейді екен. Оның 14 мыңдегі ол тазаланып, арышок деп айтылады. Жерлігі елі айтқандай. Арешті бұл тазылап, жуылады, содан кейін бағасы 14 мыңға келеді. А тазылын баған неткен жер рядовой деп айтады 12 мың. Атқамнерлер бағаны шарықтатпау және көмірді ережеге сай таратуға байланысты кәсіпкерлермен арнайы келісім шарт жасалғанын айтады. Ал өңірдегі 8 көмір тарату қоймасы жаздан бері жұмыс істеп тұр дейді. Сондықтан қыста көмірге ұзын сонар кезекте тұрмау үшін халыққа қыстың қамын жазды ойлауға кеңес беріп отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Бұқар Жырау ауданында жылдағы дәстүрге айналған ауыл жастарының форумы болып өтті. Онда жергілікті елді мекендерде өзін өзі жұмыспен қамтыған және белсенді жастарды облыс әкімі марапаттады. Шара аясында аймақ басшысының қолынан 10 жас кәсіпкер 1 миллион теңгенің грантын иеленді.
Быйыл 15-ші рет өткізіліп тұрған жастар форумы Олы ойшыл Бұхар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына негізделген. Аталмыш жиын облысымыздағы әр аймақтан жиналған жалынды жастарын басын біріктірді. Форум жұмыс аясында ауыл жастарына жұмыспен қамту, кәсіпкерлікті дамыту бойынша семинарлар өткізілді. Ондағы мақсат ауыл жастарының өзекті мәселелерін ортаға салып, оларды шешу жолдарын қарастыру. Осында кездесу біздің барлығымыз үшін маңызды деп есептеймін. Себебі сіздермен, жастар өкілдерімен еркін диалогқа сөз алмасып, жастар саласына қатысты ойларыңызды тыңдап, пікірлеріңізді білгіміз келеді. Былтырғана сіздермен кездесіп, әкім облыс жиынымыз нақты, жүйелі, әр ашық форматта өткен болатын. Бүгінде осы бастамамыз өзінің жалғасын табады деп ойлаймын. Аймақ жастарын кеңесінде алғаш болып сөз алған облыстық жастар саясаты жөніндегі басқарма басшысы Мирас Құттыбай соңғы жылдардағы атқарылған жұмыстарды қорытындылады. Жастар мәселесі оның ішінде ауыл жастарының бүгінгі жағдайына баға берген басқарма басшысы аймақтағы жастар қозғалысының қарқын алып келе жатқанын айтады. Жастар бағдарламасы бүгінгі таңда осы жастарымыздың бос уақытын тиімді пайдаланып жұмыс істеуіне жақсы көмегін көрсетті. Бүгінгі таңда республикалық бюджеттен бұған 52 миллион және жергілікті бюджеттен 49 миллион теңге қаржы бөлініп, барлығы 100 миллион теңгені құрап отыр. Бүгінгі таңда осы биылғы маусымда 1505 адам жұмыспен қамтылатын болады. Мемлекет тарапынан қолдау алған бүгінгі дипломмен ауылға бағдарламасы да іске асуда. 2009-2017 аралығында 2555 адам жұмыспен қамтылып, жыл басынан бері 193 адам бүгінгі таңда ауылға барып жұмыс істеуде. Кеңес отырысынан кейін Дархан Даланың Ұлы Жырау атты ауыл жастарының форум өтті. Жас ұрпақты жан жақты дамыту және қалыптастыру үшін қажетті жағдай жасау мақсатында ұйымдастырылған. Бұл жерден форумға қатысушылар қоғамның мүддесі үшін өз кәсіпкерліктерін ашқандарын көруге болады. Біреулер кондитерлік өнімдерді ұсынса, екіншісі ауыл шаруашылығымен белсенді айналысып жүр. Ал Жомарт Мәлік Бұхар Жырау ауданына қарасты Сарытөбе ауылының тұрғыны. Бүгінде домбыра жасаудың тәсілдерін үйрету үстінде. Сондай-ақ дауылпаз, қобыз аспаптарын және киіз үйдің жабдықтарын жасайды. Аталмыш өнермен айналысып жүргеніне 25 жыл уақыт болыпты. Ауданымызда жастар форумы өтіп жатыр. Осы форумға жаңағы өзіміз жұмыстарымызды кеп ұсынып қатысып отырмыз. Бұның енді жаңағы кәсіпкерлікке негізі біз нақты бір өзіміз ип ашып кейінгі жылдары осы саламен нақты кәсіби тұрғыда айналысайық деген ойымыз бар. Өзімнің шәкірттерім бар. Жаңада айтып кеттім ғой, енді келіп тұр осында. Осыған үйретіп, ары қарай дамытып, енді сұраныс өте көп. Форум орталық стадионда Ботағара тұрғындары мен қонақтары үшін арнайы концерттік бағдарлама мен жалғасты. Шара барысында туған өлкенің өркендеуіне елеулі үлес қосып, кәсібінен нәсіп тауып жүрген 10 жас кәсіпкерге облыс әкімінің гранты табыс етілді. Комиссия 30-ға жуық бизнес жобалардың ішінен үздік дегендерін таңдап алды. Бұлардың авторлары 1 миллион теңгеге ие болды. Аталмыш жиын жастардың алдағы уақытта ел игілігіне қызмет атқаруға ықпалын арттыра түспек, дейді аймақ басшысы. Елбасымыздың тапсырмасымен, бастамасымен қабылданған әрбір бағдарлама, ол үй мәселесі бар, жұмыспен қамту, мәдени, рухани даму болсын, осының барлығы бірінші кезекте ауылдың, соның ішіндегі ауылдың жастарының мәселесін шешуге бағытталған. Мысалы, жаппай кәсіпкерлікті дамытуға арналған бағдарламаны алайық. Оның аясында 2 жылда облысымызда 10 миллиардқа жуық қаржы бөлінді біздің облысқа. Соның 8 миллиардтан астамын біз ауылға жібердік. 2 миллиардты ғана қалаларға кетті. Сол 8 миллиард деген өте үлкен қаржы, ол ауылда кәсібін ашамын деген азаматтардың қолдауға бөлінген қаржы. Бұл үлкен мүмкіндік, соны дұрыс пайдаланған жастар бүгінгі күнде үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Менің мамандығым осы көбінесе IT мамандығы. Осы бүгінгі күніміз өте әсерлі өтті. Осы
Ягни, әсерлер, қуаныштымын. Бүгін облыс әкімінің грантына иегерімін. Осы үлкен алғысымды айтқым келеді. Жапсырғыш станциясы бар. Менде яғни арнайы шанс орғыштар. Яғни соларды осы сомаға аламын деп, яғни өз ісімді арғарай жалғастырамын. Облыс әкімінің айтуынша, жастар жұмысын жандандыру алдағы уақытта да жалғасын табады. Олардың түрлі жолдары қарастырылады. Ел ертеңнің заман талабына сай білім алып, оларды іс жүзінде қолдануға мемлекет тарапынан әрдайым қолдау көрсетілмек. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жақында пилоттық жоба ретінде түнгі сот қызметі іске қосылмақ. Түнгі соттың мақсаты жол көлігі оқиғасында әкімшілік сот істі жедел шешуге ықпал жасамақ. 2018 жылдың алғашқы жарты жылдығында қаламыздағы әкімшілік сотта 7,5 мыңдай іс қаралған. Ол істердің көпшілігі жол көлік оқиғасына байланысты тіркелген. Сондай ақ сала қызметкерлері электронды түрде қызмет түрлерін қолдануда. Бүгінде елімізде жол көлік оқиғасы полицейлердің басты мәселесіне айналған. Кейде жол апаттары түнгі мезгілде де болып жатады. Оқиға барысы тексеріліп, сот ол істің шешімін шығарғанша көп уақыт кетеді. Сондықтан істі жедел жүргізу үшін түнгі сот қызмет атқармақ. Жол көлік оқиғасы кезінде екі тарап өзара келіссе, мәселе сол арада шешіледі. Ал егер екі арада дау туындаса, хаттама толтырылып, ол істі 15 тәуліктің ішінде әкімшілік сот қарайды. Түнгі сот қызметі Америка, Сингапур сияқты елдерде бұрыннан бар. Оны астаналықтар да қолдана бастаған. Аталмыш шара Қарағандыда тамыз айында басталып, сағат 22:00-ге дейін жүргізіледі. Пилоттық жоба ретінде осы әкімшілік сотта түнгі сот қарастырылады. Жақында енді кезекші судья тағайындалады. Түстен кейін сағат 22:00-ге дейін істерді қаралады. Қарағанды қалалық әкімшілік сотында алғашқы жартыжылдықта қаралған 7,5 мыңдай істің 4500 бойынша 222 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынған. Оның 100 мың теңгеден астамы өндірілді. Ал 550 іс бойынша азаматтар қамаққа алынған. Қазіргі таңда әкімшілік сот қызметкерлері шағымдарды электронды үлгіде де қарайды. Ол үшін тұрғындар құқық қорғау органдарына келмей-ақ электронды мекенжайға арыз жіберсе болғаны. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Центр Кредит Банк алғашқы тұтынушысына елбасының 7-20-25 бағдарламасымен ипотека берді. Қарағандылық тұрғын Владимир Осинцев Центр Кредит Банкінен ипотека алу үшін 5 күннің ішінде құжаттарын рәсімдеген. Енді Тәттімбет көшесіндегі жаңадан салынып жатқан көпқабатты үйден бір бөлмелі пәтерді иеленбек. Владимир Осинцев әуелі салып жатқан үйді барып көрген. Үйдің құрылысы ұнаған соң Центр Кредит банкке келіп құжат тапсырған. Содан кейін бір бөлмелі пәтерді 25 жылға 7% алған. Үйдің құны 15 миллионға жуық. Владимир жұбайы Юлия Осинцевімен отасқанына 5 жыл болған. Кішкентайлары 6 айлық. Осинцев бүгінде ақпараттық технология компаниясының директоры. Жас отбасы жаңа пәтерге ие болғанына өте қуанышты. Программа работает и очень хорошо. Бағдарлама жұмыс атқарып тұр және өте жақсы. Центр Кредит банкіге қызметіне алғыс айтамын. Құжаттарымды жедел рәсімдеп берді. Біз үйге де ақша жинағанбыз. Енді сол ақшамыз алғашқы 20%-лық жарнасын төлеуге жетті. 7-20-25 бағдарламасы аясында жаңа салынып жатқан үйлерден кез келген адам 25 жылға дейін ипотекаға пәтер ала алады. Онда өтініш берген адамның өз атында үйі болмауы тиіс. Қаржысы алғашқы 20%-лық жарна мен ипотеканы төлеуге жетуі қажет. Және баспана тек жаңадан салынған үйлерден беріледі. Бүгінде Центр Кредит Банк республикада 6 қаладан несие бере бастаған. Қазіргі таңда өңірде 14 ірі құрылыс компаниясы тұрғын үй салумен айналысуда. 6 компания жұмысын бастап кеткен. Біз шілденің 4-нен Центр Кредит банк бағдарламасын бастадық. Алғашқы несие рәсімдеушілер міне ала бастады. Теміртау, Балқаш қалаларында да жұмысымызды бастадық. Біздің мамандар дайын. Тұрғындар қазірден бастап келе берсе болады. 7-20-25 бағдарламасымен Қарағандыда бірнеше үй салынып жатыр. Тұрғындар екінші деңгейлі банк пен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы баспанаға қол жеткізу үшін ипотека ала алады. Бұл бағдарлама аясында тұрғын үйді тамыр танысы арқылы қол жеткендер емес, қаржысын үнемдеп жинаған қарапайым азаматтар алады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Атом жобасының құрметті елшісі қарағандылық суретші Кәріпбек Күйіков ядросыз болашаққа сыйлығының лауреаты атанды. Бұл туралы халықаралық әділқазылардың шешімімен арнайы сайтта жария болды. Салтанатты марапаттау шарасы ағымдағы жылдың қазан айында Австриядағы Зальцбурге қаласында өтеді. Сондай-ақ бүгін Кәріпбек Күйіковтің 50 жылдық мерейтойына арналған жарты ғасыр атты көрмесі ұйымдастырылды. Оған мәдени мекемелердің өкілдері мен қоғам қайраткерлері қатысты. Семей ядролық полигоны жабылғалы арада 27 жыл өтсе де, оның қасіретін әлі ешкім ұмыта қойған жоқ. Қарағандылық Кәріпбек Күйіков сынақтың зардабынан талай тауқымет тартқандардың бірі. Бірақ тағдырдың еншісіне берген ауыр сынағына мойын сұнбай, шығармашылық пен қоғамдық жұмысты қатар алып жүрген суретшінің төзімділігі, өмірге деген құштарлығы мен күрескерлік мінезіне қарап, қол-аяғы бүтін адамның өзі көп ғибрат алады. Суретші көзбен көргенін қылқалам көмегімен жеткізеді. Бүгінгі күні ол ядролық қарудан бас тартуда әлемге насихаттайтын атом жобасына ат салысып жүр. Осы жұмыстар нәтижесі ретінде халықаралық дәрежедегі сыйлықтарға да ие болуда. Биыл ядросыз болашаққа сыйлығының лауреаты атанды. Ағымдағы жылдың қазан айында Австриядағы Зальцбурге қаласында салтанатты түрде табыстайтын болады. Менің ойымша бұл тек менің ғана емес, бүкіл қазақ халқының марапаты. Президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев ұлт көшбасшысы ретінде ядролық қарусыздану саласында бірқатар маңызды бастамалар қабылдағаны бәрімізге белгілі. Соның ішінде Семей полигонын жабу туралы шешім батыл қадам болды. Өкінішке қарай осынау ядролық сынақ біздің бастан өткен тәжірибеміз. Оны біз басқаларға айта аламыз. Сонымен бірге біздің ядролық қаруға қарсы тұрып қана қоймай, әлемді өзгертуге де шамамыз жетеді. Ендігі біздің негізгі мақсатымыз кем дегенде 1 миллион дауыс жинау. Ядролық қаруға толығымен тыйым салуға жет. Сондай-ақ бүгін облыстық тарихи-өлкетану музейінде Кәріпбек Күйіковтің 50 жылдық мерейтойына арналған жарты ғасыр атты көрмесі өтті. Кәріпбек Күйіков Семей ядролық полигоны орналасқан жерден 100 шақырымдай жердегі Қарқаралы ауданына қарасты Егіндібұлақ ауылында 1968 жылы туған. Ол полигонның ащы зардабын көрген жандардың бірі. Туғанынан қолы жоқ болса да, ол еш мойымай Семей полигонының жабылуына атсалысады. Кәріпбек Күйіковтің ядролық қаруға төзуге болмайтынын Қазақстанға ғана емес, бүкіл әлемге дәлелдеп жүрген қайсарлығы көпшілікке белгілі. Оның аузының көмегімен салған суреттері полигонның қасіретін көз алдына келеді. Менің айтқым келетіні, бүгінгі мерейтойлық кешім осы Қарағанды төрінде орын алғанына қуаныштымын. Бір жағынан өзімді мақтан тұтамын. Осыдан 25 жыл бұрынғы уақытты есіме алсам, өзімнің алғашқы көрмем есіме орала береді. Мұнда әрине менің барлық туындыларым емес, тек бір бөлігі ғана. Мен әр жұмысыма жанымды саламын. Жанымдағы жанайқайымды сурет арқылы жеткізем десем де болады. Ядролық қару тақырыбындағы туындыларым көп. Менің кейіпкерлерімнің қатарында Семей полигонының әсеріне зардап шеккен жандар да бар. Кәріпбек Күйіковтің жеке шығармашылығынан бүгінгі көрмеде 57 туынды көрермен назарына ұсынылды. Өткен күннің жаңғырығы суретшінің жанында өшпес із қалдырды. Бірақ тағдырға мойымаған суретші қылқаламынан керемет дүниелер жарық көруде. Өткенге көз жүгіртер болсақ, Семей полигонынан 1,5 миллион адам зардап шеккен. Полигон аумағында жалпы 456 сынақ жүргізілген болатын. Бүгін біз Қарағанды облысында үлкен бір мерейтой өтіп жатыр. Бұл өнер ғана мерейтой емес, бүкіл бір адамзат тани білген танымал суретші. Мынау Семей полигонының жабылуына Невада Семей қозғалысының қатысушы өзінің бүкіл өмірін осы полигонның өміріне арнаған. Жас кезінен бастап ол мектепте білімді, Ресейде білім алды, Санкт-Петербургте білім алды. Сол Санкт-Петербургтің, Ресейдің басқа бір бірнеше жерлерін, сонымен қатар мынау Еуропада өткен көрмелер, өткен жерлерінің, яғни көріністерін осы көрмеге қойып отыр. Біз Кәріпбек бүгінгі мерейтойымен құттықтаймыз. Оған әлі де болса шығармашылық табыстар тілейміз. Бұл яғни Кәріпбектің жазары әлі аз емес. Шара барысына облысымыздың қоғам қайраткерлері өздерінің тілектерін айтып, сыйлықтарын табыс етті. Сондай-ақ аймақ басшысы Ерлан Қошановтың құттықтау хатында жеткізді. Бүгінде Америка, Жапония мен Европа галереяларында қылқалам шеберінің көптеген суреттері қойылған. Оның шығармашылығының басты тақырыбы негізінен адамзатқа қауіп төндіретін ядролық қарумен байланысты. Сондай-ақ Кәріпбек Күйіков қандай істе болмасын өзіне қолдау танытып, көмек көрсетіп, қолын созғандарға ерекше алғысын білді.
білдірді. Бұл суретші 50 жасқа толып отыр. Телярна ұжыма ағамызды төл мерекесімен құтықтайды. Шығармашылық табыстар мен қажымас қайсарлық тілейді. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.